Гуля апай шектен шықты. Көкшетаудағы балабақшада бүгін таң атпай атаналар тәрбиешіге қатысты осылай шу шығарды. Олар бейне камерасы жоқ бөлмеде жазаланатын кішкентай балалардың шағымын дәлелдей алмай келеді екен. Одан қалды балалардың кереуетіне жатып арнай маман шақырып шугаринг жасатқан дейді атаналар. Дегенмен аталған тәрбиеші мұның бәрін жоққа шығарып отырым. Ал осы дау-дамайдан кейін ол тіпті аурухана төсегіне таңылыпты. Тараптарды Айзат Тұрғынбек қызы тыңдап келді. Көкшетаудан 7 шақырым жердегі бірлік шағын ауданында жаңа балабақша ашылғанда ата-аналардың қуанышында шек болмаған. Қазір бұл мектепке дейінгі мекемеге 100-ге тарта бала барып жүр. Бірақ есіктен баласын енгізіп, балаңсыз жұмысқа кетуге тиіс ата-аналардан маза кеткен. Айтуларынша балапан тобының тәрбиешісі Гуля апайлары балақайларды өз бетінше жазалайды екен. Бір емес бірнеше ата-ана балаларының шағымданып келетін, тіпті екі тәрбиешісінің бірі жұмыс істегенде бармайымынға салып жылайтынын айтып отыр. Ал мекеменің басшыларына бұл шындықты айтып жеткізе алмаған. Апайы қызымның құлағын аямай бұрапты. Құлағым, құлағым деп жылады. Гуля апай былай бұрат деп көрсетті. Барып өзімен сөйлесіп едім, қызыма Мадина өтірік айтады деп ұрысты. Қызым бармаймын деп жылайды. Арай апайына қуана барады. Дәретхана жақта камера жоқ. Бейнетаспаны алып қарап едік, бір сағат баланы отырғызып қойып, бала тұрса қайтадан тарс еткізіп отырғызғанын көрдік. Арқасы көгерген бала да Гуля апай қатты-қатты ұрды деген. Осыдан кейін ата-аналар бейнекамерадағы жазбаны 3 күн қатарынан қарапты. Көрген Гуля апайдың балаларды жолқылап, бейнекамера жоқ жаққа алып кететіні. Осыдан кейін дәлелдеп тауып көр дейді ата-аналар. Ал апайларының өзі болса істеп жүргені мынау. Балалар ұйықтаса бірге ұйықтап, арнайы маман шақырып, балалар кереуетіне отырып, аяғын тазалатып отыр. Аяғының терісі мен тырнағын сол жерде тазалаған маман да бақшаға емін-еркін кіріп шыққан. Маған хабар келді осылай-осылай тәрбиеші. Нені кіргізіп, аяғына шугаринг жасады деп. Шугаринг? Я, шугаринг деді. Енді мен барған кезде ол кісі кроватта жатты. Оның алдында бірнеше рет ол кісіге ескерту жасап жүрдім. Балалар ұйықтап жатады, ол да ұйықтайды. Мен айтам, сіз ұйықтамаңыз, балалар тұрып кетсе, немесе тағы да бірдеңе болып жүрсе деп солай. Суретке түсіргенде бұл мұғалім директордың уақытша қызметін атқарған. Тәрбиешіге сол жолы қатаң сөгіс жариялап. Жалпы бұл тәрбиеші 13 жыл еңбек өтілі бар педагог-эксперт. Жағдайды біз білгеннен кейін комиссионына барып тексердік. Осыны жасадық, бұл кісіні жұмыстан шығару туралы. Қазіргі жағдай бойынша бұл кісіге біз жұмыстан шығару туралы мәселені көтерген кезде ол кісі қайта-қайта жаңағы больничныйға шығып кетіп жатыр. Ата-аналар айтқан Гуля апай, яғни Гүлнар Қапалбаеваға хабарластық. Ауруханада жатқан тәрбиеші жоғарыда айтылғанның бәрі жалған дейді. Бірақ жара таңуға келген маманның қолында тырнақ тазалайтын құрал бар екен. Ал тәрбиеші ауруханадан шықпайынша оған ешкім ешқандай жаза қолдан алмайды. Айзат Тұрғынбек қызы, Батыр Ерсайынов, КТК, Көкшетау.